Ал біз жалғастырамыз. Бірер күннен соң елордамыз Астана қаласының 20 жылдығын атап өтеміз. Атаулы күн қарсаңында туристер мен қонақтар Астанаға көптеп келіп жатыр. Осыған орай Астанада бүгін өтетін қоғамдық мәдени шаралар легімен таныстырып өтсек дейміз. Бүгін кешкі сағат 19:00-де Астана опера театрында түркі халықтарының Астана арқауы атты дәстүрлі әндер фестивалі өтеді. Астана циркінде халықаралық цирктер фестивалі аясында Азия жаңғырығы атты цирк қойылымы өтеді. 5 жасқа дейінгі балалар үшін кіру тегін екенін айтқымыз келеді. Бүгін сондай-ақ Астанадағы оқушылар сарайында 17:30-да Ұлы дүние атты ерекше театрлардың халықаралық фестивалі ашылады. Естеріңізге сала кетейік, қазіргі уақытта Астанадағы ұлттық музейде халықаралық деңгейдегі көрмелер де өтіп жатыр. Жалғастырайық, Астананың 20 жылдық мерейтой аясында бүгін не өтетінін біліп алдыңыз. Енді қалай өтетінін бағамдау өз еншіңізде. Ең бастысы, нендей шара өтсе де тек сіздің құрметіңізде. Сондай-ақ, келесі құттықтаулар да тек сіз үшін. Астана күніне арналған бағдарламамызға бас сұғып келмесе де, камераның көмегімен астаналықтарды арнайы құттықтап, ақжарма тілегін жолдаған жандар да бар. Ендеше, қазақ эстрадасы жұлдыздарының жүрек жарды тілегін тыңдайық. Мынау Гүлжайын ағам біздің әдемі заманымызда қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған деп айтады екен ата бабамыз. Сол заманда мінекей біздің сүйікті астанамыз 20 деген әп әдемі жасқа келді. 20 жас деген жастық, 20 жас деген жігер, 20 жас деген қайрат, 20 жас деген тепсе тебір үзетін кезең. Мен Астана қаласына тек қана жақсылық тілеймін, келешек тілеймін. Астана мәңгілік болсын, мәңгі қазақтың ордасы Астана болсын. Астананы жақсы көремін. Сәлем саған, Астана. Осындай ұлы тойды дәл осы Астананың жүрегінде, Астананың төрінде кезде қарсы алу мен үшін бір бақыт. Сондықтан гүлдене берсін Астанамыз, жайнай берсін, жаңара берсін, халқының саны көбейе берсін, халқымыз аман болсын бәрінен де. Осының бәрін тойды көтеріп, керемет дүркіретіп жатқан. Астанамыздың берекесі құтты болсын, еліміз аман болсын. Алладан сұрайтыным тыныштық, тек тыныштық сұраймын. Өйткені біздің мемлекетке қазір тыныштықтан басқа бақыт жоқ. Алла сол бақыттан ешқайсымызды айырмасын. Бүлдіршіндеріңіздің ұйқысы мен күлкісі бұзылмаса, баршамызға одан асқан қуаныш жоқ. Сол қуанышқа баршаңыз кенеле беріңіздер. Ел аман болсын. Елордамыздың 20 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алға қойған әр отбасының алға қойған мақсат армандары орындалып, болашағы жарқын болсын. Осы жер келіп жеткен мерейтой құтты болсын. Астанамыз жылдан жылға жастан жасқа аман есен жете берсін. Астананың қаланған бір бұры кірпішінің бұрышы бұзылмаса екен деп тілеймін Алладан. Біздің елдің шаңырағы биік, еңсесі биік, өзгелдердің қасында еңселі тұратын арманы асқақ елдердің қатарында болды. Алла нәсіп қылсын. Менің Астанама тілейтінім жылдан жылға көркейе берсе екен. Халықтың да саны көбейсін. Мынау зәулім үйлердің де саны көбейсе екен деп. Құрметті отандастар, бүгінгі келіп жеткен елордамыздың 20 жасқа толған мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Біздің Астанамыз бізді бүкіл әлемге таныта берсін, біздің Астанамыз көсейе берсін, үлкендей берсін. Баршаңызға, отбасыларыңызға береке, бірлік тілеймін. Осындай тыныштық, бейбітшілік заманда өмір сүреміз. Астана қаласының жалпы барша Астана, барша қазақ елін Астана қаласының 20 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Астанамыз гүлдене берсін, жайнай берсін. Осы Астана қаламыздың 20 жылдығына орай мен өзімнің ән кешімді беріп жатырмын, құттықтап, құттықтаумен келіп жатырмын. Баршаңызды сол ән кешіме шақырамын. Қазақтың жігіттері атты менің арманым болған осы ән кешіме келіңіздер. Менің де бақытты сәтімде бірге тойлап, бірге ән айтайық. Мереке құтты болсын. Құрметті қазақстандықтар, барлықтарыңызды келіп жеткен Астанамыздың 20 жылдық мерейтойымен құттықтаймыз. Әрқашанда еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Еліміздің жастары жасасын әрқашанда. Көктігіміз биікте желбіресін. Еліміздің көктігін биікте желбірететін азаматтар жасай берсін. Шын жүректен Меломен тобының атынан құттықтаймыз.